Петропавлдық студенттер Ақштың әйгілі Аризона университетінің дипломын алады. Солтүстік Қазақстандағы университет осы оқу орнының сенімгерлік басқаруына берілмек. Халықаралық білім ошағы мен еліміздің білім және ғылым министрлігі келісім шарт жасап қойды. Алғашқы дайындық топтары қыркүйек айында ашылады. Заманауи оқу бағдарламасында инженерлік, агротехникалық, педагогикалық және цифрлы ғылым мамандықтары бар. Қазақстандық студенттер бір семестр Ақшқа да барып оқиды. Осыған байланысты Петропавлда жаңадан оқу зертханалық корпусы салынып жатыр. Бұл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың 2025 жылға қарай елде беделді шетелдік жоғарғы оқу орындарының кем дегенде 5 филиалын ашу керек деген тапсырмасының басы болмақ. Қазақстандық және халықаралық профессорлар англыш тілінде оқытады. Осы барлық бағдарлама бойынша нәтижесінде біз ойлаймыз, біздің дарынды студенттер шетелге кетпейді деп, оларда енді мүмкіндік бар осы халықаралық деңгейде білім алуға.